істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаменті өндірістік ауқымда синтетикалық есірткі шығару үшін елге прекурсорлық жеткізу жолға қойған Қазақстан мен шетел азаматтарынан құралған трансұлттық қылмыстық топтың қызметін тоқтатты. Жедел уәкілдер зертханада синтетикалық препараттарды өндіру үшін қолданылған прекурсорларды жеткізу арналарын анықтау бойынша арнайы операциялар жүргізді. Топтың әрбір мүшесінің рөлін және басқа адамдардың қатысуын анықтау үшін арнайы жүк бүкіл маршрут бойы бақылауда болды. Оған әуе арқылы да барлауда қолданылды. Өткен жылдың қазан айында арнайы операциясының бастапқы кезеңінде, сондай-ақ ағымдағы жылдың наурыз айында прекурсорлардың контрабандасына қатысқан 3 шетелдік азамат елден тыс жерлерде ұсталды. Операцияның соңғы кезеңінде 21 наурыз күні Алматыда осы іс бойынша қалған фигуранттар көршілес елдерінің азаматтары және қазақстандық құрықталды. Олардан әртүрлі салмақта мефедрон, шетелдік полиция қызметкерлерінің жалған куәлігі, зип-пакеттер, электрондық таразылар, Калашников автоматтың 762 мм калибрлі патрондары тәркіленді. Қоймаларда тінту барысында Ішкі істер министрлігі және Алматы қаласы полиция департаментінің қызметкерлері синтетикалық есірткіні дайындау үшін қолданылған прекурсорларды, сондай-ақ реакторды, яғни синтетикалық есірткіні дайындауға арналған арнайы зертханалық жабдықтарды тәркіледі. Тәркіленген прекурсорлардың жалпысы көлемі 72,7 тонна. Осылайша 8 тонна синтетикалық есірткі өндіруге жол берілмеді. Бұл 8 миллион бір реттік доза. Қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізілуде. Ішкі істер министрлігі синтетикалық есірткі өндірілгенге дейін прекурсорларды жою жұмысын жалғастыруда.